мен сіздерге анкетаны қалай толтыру керектігін көрсетейін. Алдымен ссылкаға басқаннан кейін менің сәлемдемемді міндетті түрде оқисыз, әрбір графаны толтырасыз, аты жөніңізді, телефон номеріңізді, сұрақтарға жауап бересіз. Одан кейін қандай формат өзіңізге айлы соны да баса кетесіз, ең соңынан тағы не күтесіз, соған да жауап бересіз. Барлығын толтырып болғаннан кейін отправить деген батырманы басасыздар. Азырхан бассейнге түсіп жатыр. Давай, я поймаю. Джон, балабол, он чего нет? Кинь машинку, пока недалеко не трогай. Младосик, ханга. Мына төсек мамасына и папасына. Ал мынау көрініс. Зато вид красивый. Достар, өмірдегі ең жақсы өзгерістердің бірі әрекет еткенде ғана болатынын жақсы білесіздер. Мен де бұрындары актриса болсам ғой деген арманмен ғана өмір сүретінмін. Сөйтіп күндердің бір күнінде өзіме мынандай сұрақ қойдым: Жолдас, сен актриса болу үшін жалпы не істеп жатсың? Өзіңді дамытып жүрсің бе? Дамыту жолында бір әрекеттер жасадың ба деген сұраққа мен жоқ деген жауап алдым. Онда құр армандай бермей, құр отыра бермей, әрекет ет деп өз-өзімді қамшыладым. Міне, әрекеттің арты берекет деп бекер айтпайды. Содан бері менің армандарым бірте-бірте Аллаға шүкір орындалып келе жатыр. Сізде 1045 бітпейтін жұмысты паузаға қоя тұрмызда дәл қазір өзіңізге сұрақ қойыңыз. Өзім армандағандай өмір сүру үшін мен не істеп жатырмын деген. Егер де жауабыңыз ештеңе болса, онда дәл қазір әрекет ететін уақыты келді. Әйтпесе өзгелердің жетістікке жеткен өміріне қызығумен ғана өміріңіз өте береді. Жалпы күмән мен қорқыныш келеді, кетеді. Өзгермеген тек өзіңіздің ғана өміріңіз қалады. Ертеңгі күні әрекет етіп істемегеніңізге өкініп отырмас үшін бүгін байқап жасап көріңіз, сізде мүмкіндік бар. Алапка!